Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Гаухар. Бүгін табада өте дәмді болып шығатын осындай тортты жасайтын боламыз. Бұл торттың бір айырмашылығы, арасында ешқандай сливки да творожный сыры жоқ. Бірақ та корждары осындай жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Алдымен корждарымызды жасап аламыз. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа керек. Одан кейін қантты қосып, жақсылап масты 2 есеге ұлғайғанша осылай 3-4 минуттай шайқап аламыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін келесі кезекте енді кез келген пайыздағы сүтті қосамыз, ерітілген сары майды қосып, тағы да барлығын араластырамыз. Қыздар, видеоның описание бөліміне мен барлық құрамдарын жазып қалдырамын, сол құраммен жасасаңыздар болады. Барлығын араластырып болғаннан кейін енді құрғақ ингредиенттерімізді, яғни ұн, какао, қопсытқышты міндетті түрде електен өткізіп салу керек. Сол кезде біздің корждарымыз үлпілдек, жұмсақ болып шығады. Мінеке, разрыхлителден осындай бір пачкасын саламыз. Бір пачкасында бізде 10 грамм. Енді венчиктің көмегімен жақсылатып түйіршіктері кеткенше осылай араластырамыз. Бізде әдемі қоймалжың масса болады. Оны теңдей етіп кесеге 4 бөлікке бөліп аламыз. Енді табамызды қыздырып, массаны құйып, қақпағын жауып, бір 5-6 минуттай пісіреміз. Қыздар, пісіп жатқан кезде қақпағы осылай суланып бастайды. Сол кезде қақпағын міндетті түрде сүртіп, сосын қайтадан жауып қою керек. Өте оңай алынады. Келесі бетін пісірмейміз, яғни тек қана бір бетін ғана пісіреміз. Мұнында жасалу жолы оңай. Бізге 25% қою қаймақ керек. Оған шамалы ғана сгущенкамызды қосып, бір 10 секундтай ғана араластырамыз. Негізінде миксердің қажеті жоқ, венчиктің көмегімен ақ кремді араластыруға болады. Одан кейін корж крем етіп, медовик сияқты осылай торттарымызды жинап бастаймыз. Әр корждың арасына бір шамамен 3-4 қасық кремнен саламыз. Нағараңыздар, енді өте дәмді болып шығады. Бұл тортты жасасаңыздар, міндетті түрде бір күн тұрғаны жақсы. Сол кезде кремі мен торт бір-біріне корждары сіңіп, енді дәмі керемет болып шығады. Одан кейін холодильникке салып қоя тұрамыз. Кремі шамалы қатқаннан кейін шоколадпен осылай ерітіп, менде шоколад пен сүт үстінен жағып шығамыз. Видео ұнап жатса достар, лайк басып парақшама тіркелеміз. Сонымен қатар парақшамда менде аптасына 3-4 рет жаңа рецепттер шығып отырады. Осындай қол жетімді рецепттер. Егер де ұнап жатса, қоңыраушаның белгісін бассаңыз, қандай да бір жаңа рецепт шықса, сізге осындай бірден хабарлама келеді. Тортты жасап көріңіздер, ас болсын.